Бұл санитарлық авиация орнауқасқа шалдығып қатты жол апатына түскен мыңнан астам адамға көмектесті. Күні кеше ғана мойын омыртқасы сынған әйел ұшақтың көмегімен үш арал қаласынан Алматыға жеткізілді. Науқас ұзақ жолды көтер алмайтын болғандықтан әуе техникасын пайдалануға мәжбүр болдық, дейді дәрігерлер. Пандемия кезіндегі дәрігерлер мен ұшқыштардың жұмысы жайында келесі бейнематериалда. Шұғыл медицина мамандарынан құрылған топ Алматы әуежайынан Шарал қаласына ұшқалы тұр. Арнайы жабдықталған Як-40-пен көп салалы облыстық ауруханаға ауыр жарақат алған пациентті жеткізу керек. Алакөлге демалуға барған оны машина қағып кетіпті. Көл жағасында турист көп, ал адам көп болған жерде жазатайым жағдайлардың да жиі кездесетіні анық. Сол жерге жеткен уақытта нейрохирургпен бірігіп науқастың жағдайын тексереміз. Содан соң ол адамды мамандандырылған хирургиялық көмек көрсету үшін облыстық ауруханаға жеткіземіз. Үш аралға жақындағанда дәрігерлер жеке қорғану киімдерін кие бастады. Онымен демалу, жұмыс істеу ауыр, ал әуеде тіпті қиын. Бірақ пандемияға байланысты талап сондай, өйткені науқастарда коронавирус белгілері болуы мүмкін. Дәрігерлер үш аралдың әуежайынан ауруханаға дейін жедел жәрдеммен барады. Жетісіне бір екі-үш больной, екі-үш науқасты біз санавиациямен қалаға жіберіп жатамыз. Әртүрлі деңгейдегі жарақаттармен. Оның ішінде сүйек тірек қимыл жүйесінің жатсындықтары бар, омыртқа жүйесінің жарақаттары, бас ми жарақаттары неше түрлі. Солардың бәрін біз жоғары білікті мамандарға санавиацияның көмегімен жеткізіп жатырмыз. Үшарал ауруханасының травматологиялық бөлімінде бар жоғы 20 төсек бар, бірақ Алакөлдегі аттракционнан құлап жол апатына түсіп, жүрегі сыр берген адамдар жиі түсіп тұрады. Шалғай аудандағы ауруханада барлық маман табыла бермейді. Жарақат алған науқас есін білгенімен мойын омыртқасы сынып кеткен. Қал жағдайын білген соң санитарлық авиация дәрігерлері науқасты ұшаққа жеткізуге тапсырма береді. Представляете, да, 5 часов с Алматы. Алматыға дейін жол ұзақ, кемінде 8 сағат жүру керек. Оның үстіне жолдың жағдайы да белгілі. Мойнынан жарақат алған адам тұншығып қалу әбден мүмкін. Ал санитарлық авиацияның көмегімен 1 сағатта жетеміз. Жарақат алған адам ұшақ бортында үнемі қадағалауда болады. Әуеде турбуленттік аумақ қолайсыздық тудырды. Пациенттің бас ауруы да мамандарды алаңдатпай қойған жоқ. Сол себепті әйелге ине салынды. Кешке таман науқас облыстық көпсалалы ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер аптасына осындай бірнеше ауданға ұшып барып келетіндерін айтады. Жыл басынан бері ұлттық шұғыл медицинаны үйлестіру орталығының ұшақтары еліміздің әр өңіріне мыңнан астам рейс жасаған. Нәтижесінде 2,5 мыңнан астам науқасқа көмек көрсетілген. Жалпы құтқару операцияларына 30-ға жуық ұшақ пен тікұшақ жұмылдырылған. Ұлан Нарынбек, Григорий Беденко, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы облысынан.